Біздің қалада қазақтан орыстар көп, деп әңгімесін бастады қарағандылық танысым. Баяғыдан солай. Сонау бір дүние бүлінген 90-шы жылдары бізде ауылдан ауып, осында көшіп келген едік. Қаланың шет жағында орын тепкен 30 пәтерлі шағын үйден баспана сатып алдық. Содан бері жылжып жылдар өтті. Көршілеріміз бұрынғыдай орыс орман. Тұмсық тіреп кездесіп қалғанда ғана әйтеуір бас изеп сәлемдесудің ишарасын жасаған боламыз. Әйтпегенде көршілерді жау шауып кетсе де хабарымыз жоқ. Тіпті осылай болғаны дұрыс сияқты сезілетін. Басқадай өмір сүрудің қажеті болмас деп ойлаушы едік. Сөйтсек, біз шынайы өмірдің не екенін білмеппіз. Көкірек көзімізді тәкаппарлық тұмшалап тастапты. Иманымызды шайтан түгін қоймай бұршалап тастапты. Сөйтіп күңгір-түңгірде күлімсі көңілмен күлді көміш өмір өткізіппіз. Алда-жалда біз тұрған үйге Анадолыдан Махмұт адынан көшіп келмегенде бұрынғы күлді көміш өміріміз еш өзгерместей еді. Тас қабырғаларымен құрсауланған темір есікті пәтерімізде көршілерге сырттай тепсініп қойып жата берер ме едік. Бәрі ойда жоқта өзгерді. Құрметті тыңдарман, әңгімені жалғастырмай тұрып айтайын дегенім, менің видеоларымды 81% адамдар каналға тіркелмей көреді екен. Өтінемін, егер де әңгімені тыңдап отырған болсаңыз, каналға тіркеліп, видеоны соңына дейін көріңіздер. Қазақша каналдарды қолдаңыздар. Тіл жоқ жерде ұлт та жоқ. 2 жыл бұрын біз тұрған 30 пәтерлік шағын үйге, нақтырақ айтқанда бірінші кіре берістің екінші қабатында тұратын Әзербайжан Кәзімнің үйіне Махмұт көшіп келді. Қасында құйтақандай әйелі бар. Онысының жүзін бізге көрсетпейді. Орап қымтап қойған. 5-6 жас шамасындағы бұйра шаш ұлын жанынан тастамайды. Әуелі бәріміз оған одырайып қарадық. Сақалды жігіттерді адасқандар деп санайтын әдетіміз бойынша кекірейіп, керіліп, Махмұттың қасынан шірене басып, шікірейіп өтеміз. Өзіміз тап бір тура жолда жүргендей. Ал Мақаң болса, екі көзі мөлдіреп, ассалаумағалейкум деп қиылып тұрады. Тіпті өзінің көршісі Вера әжейге де дәл осылай амандасады. Қысқасы Махмұт таңнан тұрып, алдымен 2 подъезді үйдің алдын жылан жалағандай тазалайды. Келген күні өз қолымен орнатқан есік алдындағы көк орындыққа жайғасып алып, ұйқылы ояу үйден жұмысқа баруға шыққан барлық көршіге сәлем береді. Қазақ болған соң өз басым ұялғаннан барып Махмұттың қолын алған боламын. Орыстар қабағынан қар жауып, ыздиып тұрып, «Здрасте» деп өте береді. Олардың соңында риза кейіппен басын иіп, түрік бауырымыз қалады. Махмұттың өзі қаланың шетінде орналасқан тасты үгітіп қиыршықтайтын цехтың қатардағы шолақ бастықтардың бірі. Сағат таңертеңгі 10-дарда қызмет машинасы келіп алып кетеді. Кешке елден бұрын әкеліп тастайды. Қалған уақытында Махмұт тірнектеп сауап жинайды. Біздің бейпіл тірлігіміз Махмұт үшін сауаптың көзіне айналды. Махаң күн сайын кешке көршісі Вера әжейді қолтықтап далаға яки таза ауаға алып шығады. Бұрындары ары-бері өткен көршілерді күңкілдеп жақтырмай отыратын Вера кемпір мәз. Басқасы басқа. Махмұт би орыс әжесінің күлімсі иісі жайлаған жаман үйін жуып-шайып тазалап тастапты. Қолы қалт еткенде өз үйінен тамақ әзірлеп апарып береді. Көбінде тісі мүжілген әжесіне дәмді етіп түрік быламығын жасайды. Құдай сауапқа жазғыр Махмұттың бұл әрекетін ішінде өзім де бар қала қазақтары оғаш көрдік. Қайдағы бір орыс кемпірді асырап бағып бұны несі, деп қоямыз. Мүмкін бұл түрік біздің жақтың жөн-жосығын білмейтін шығар, айту керек екен, деп қоямыз. Содан бір күні келесі подъезде тұратын Төлеубек құрдасым бар, екеуміз түрік бауырды шақырып алып айттық. Ей, Махмұт бей, сен ана кәрі кемпірді күтіп бағып жүрсің. Ол орыс, яғни христиан ғой, оның қалай болғаны, деп сыр тарта сөйледік. Біздің сөзімізді естіген Махмұттың қос жанары боталап кетті. Патшағардың көзі қандай мөлдір еді. Қарап тұрып аяп кетесіз. Төлеубек құрдасым ондыққа дәл тигіздік пе, дегендей маған масаттана қарап қояды.
Содан Махмұт сөз бастады. Көзінің жасын сүртіп тұрып, мұсылман баласы үшін көршінің хақысы деген болатынын, ол мейлі христиан бола ма, кәпір бола ма, оған көмектесуді Алла бәрімізге бұйырғанын, өзі сол Алланың бұйрығын орындап жүргенін жеткізді. Алла өзінің бұйрығын орындаған құлына сансыз сауаптар жазатынын түсіндірді. Солай ма? Қызық екен. Осылай аз ғана күннің ішінде біздің күлді-көміш өміріміз өзгеріп сала берді. Қоқысқа толып жататын ауламыз тазаланды. Бір күні есік алдындағы ескі тротуарды жағалап Махмұт ағаш отырғызыпты. Онысын күнде таңертең тұрып суарады. Біздің подъезде өмірі жарық болып көрген емес. Тіпті бұрын жарық болған ба? Ол жағын ешкім білмейді. Бірде жұмыстан кештетіп келсем, қараңғы көрдің аузындай үңірейіп тұратын кіреберіс жап-жарық. Тіпті әрбір қабатқа дейін шам орнатып қойыпты. Құдай тілеуіңді бергір. Мұны біздің ақша жинаудан басқаны білмейтін КСК пәтер иелері мекемесі орнатып қойған шығар деп қайран қалдым. Сөйтсек, бұл Махмұттың ісі екен. Күндер өте келе бәріміз Махмұтты сыйлай бастадық. Махмұт бізге емес, біз Махмұтқа барып сәлем беретін болдық. Баяғыдан бейпіл өскен біз қарақтар үйіміздің шаны жамып кетсе, есіктен аттап шығып қана коридордың жарығын жұлып алып қондыра саламыз. Ертеңіне қарасақ, біз ұрлаған шамның орны толып тұрады. Баяғы Махмұт өз ақшасына сатып алып орнатып кеткен. Сонымен қысқасы, адамның жаратылысында ұят деген бар ғой. Ұятымыз оянып, көше шамын ұрламайтын болдық. Аулаға қоқыс лақтырып тастауды да қойдық. Лақтырып кеп жіберген қоқыс толы дорбаңды мына жақта тұрған Махмұт іліп алып тұра жөнелгенде ұяты бар адам шыдамайды екен. Ақырында барлық көрші-қолаңдар Махмұт өз қолымен орнатқан үлкен қоқыс сандығына қолындағы дорбасын өз аяғымен апарып тастайтын күйге жетті. Әсіресе қыста жауған қарды алғашында Махан жалғыз өзі күрейтін еді. Вера әжей аюдай ақырып, тұрғындардан кезек жасап, оны өзі бақылап іске кірісті. Нәтижесінде есік алдында бала-шаға жығылып сүрініп, қарға омбылап жатпайтын болды. Үйдің артындағы сортан алаңқайға Махмұт тонналап тас төгіп, машина қоятын тұрақ жасап берді. Бұрын есік алдында үймелеп тұратын жеңіл көліктерімізге орын табылып, рахаттанып қалдық. Сөйтіп жүргенде көктем келді. Баяғы Махмұт: қадірлі қардаштар, наурыз тойлайық, бұл бірлік пен татулық мерекесі деп жар салды. Тура мейрам күні Махмұт қайдан тапқанын білмедік. 2 киіз үй тігіп тастады. Ертеңінде көршілер жиналып, мәре-сәре мейрамдадық кеп. Орыс, қазақ, Әзербайжан, хахолымыз бар, бір дастархан басында бас қостық. Махмұт бәрімізге сыйлық үлестірді. Біз де қарап қалмадық. Үйіміздегі тәтті дәмді тағамдарымызды арқалап келіп ортаға жайдық. Шопыр Вадим бір дорба шөлмек арқалап жеткен екен. Оған біздің Махан ұрыспай, тырыспай жайлап түсіндіріп жөнге салды. Вадим болса арақ-шарап ішпейтін көршілерді ынтымаққа, бірлікке шақыратын, бұл неткен жақсы мейрам деп арқа-жарқа. Сонымен Махмұт бидің арқасында бей-жай, берекесіз өмір сүріп жатқан көрші-қолаңдар бір үйдің баласындай ынтымаққа ұйыстық. Бұрындары жақсылықты бізге келіп біреу істеп беретін сияқты. Бастық көрсек міндетсініп, біздің ақымызды жеп жатқандай шатынап кетуші едік. Онымен қоймай 2 сөзіміздің бірі ғайбат болатын. Бұның бәрі қате екенін бізге Махмұт жақсылап түсіндірді. Шын жүрегімен егіліп айтты. Шын жүректен шыққан сөз ғана жүрекке жетеді деген рас екен. Әйтпегенде осы Махмұт айтқан уағыздарды газет, журнал, радио, теледидардан күнде естіп жүрміз. Бірақ ешқандай бойымызға сіңіре алған жоқпыз. Адам баласы бейбіт өмір сүру үшін алдымен көршісімен тату болуы керек екен-ау. Пайғамбар, ол кісіге Алланың игілігі мен сәлемі болсын, бір хадисінде, көршісі аш жатқанын біле тұрып, өзі тоқ жатқан мұсылман толық мүмін емес депті. Осыны Мақан бізге үздіксіз айтумен болды. Осылай біздің өміріміз өзгерді. Мұсылманшылықтың не екенін түрік бауырымыз бізге іс амалымен көрсетті.
мейлі кім болсын, адам баласының жаны мейірімділікті, татулықты қалайды. Оны тапқан кезде бақытты өмір сүреді. Махмұт бізге осы жолды үйретті. 40 ұлттан құралған біздің аула тұрғындары ынтымақ атты киелі шаңырақ астында біріктік. Бір күні жұмыстан келсем, есік көзінде Вера әжей егіліп жылап отыр. Сізге не болды десем, Махмұт переезжает дейді. Мен сасқанымнан куда деппін. Вера әжей қолын тым алысқа қарата сілтеді. 10 күннен соң бәріміз жиналып Махмұтты шығарып салдық. Көршілерден жыламаған жан қалмады. Қимай-қимай қоштастық. Ол шартты уақыты бітіп, еліне кетті. Татулықтың дәмін татып қалған біздер әзірге аманбыз. Махмұды жоқ бізден кейінгілер қайтеді екен. Әңгіме авторы Бекен Қайратұлы. Құрметті тыңдарман, егер әңгіме ұнаған болса, лайк басып, комментарий жазып, каналға тіркелмеген болсаңыз тіркелуіңізді сұраймын. Мені қолдаған әр оқырманға мың алғыс.